Қайырлы күн достар, арнама қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздермен синнабон булочкасын жасалу жолымен бөлісемін. Өте үлпілдек, жұмсақ болып піседі. Видеоны соңына дейін қарап, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен ыдысымызға жылы сүтімізді құямыз. Оның үстінен қантымызды салып, жақсылап араластырамыз. Ашытқымызды да саламыз. Ерітілген сары майымызды құямыз. Және бір жұмыртқа саламыз. Електен өткізілген ұнымызды аз-аздан салып отырып, жұмсақ қамыр илейміз. Бетін жауып, жылы жерге көтерілгенше қойып қоямыз. Біздің қамырымыз көтеріліп қалды, үстелімізге ұн сеуіп, қамырымызды түсіріп аламыз. Қамырымызды жұқа етіп жайып аламыз. Бетіне бөлме температурасындағы сары майды бір тегіс етіп жағып шығамыз. Қантқа 2 шай қасық корица салып, жақсылап араластырып, қамырдың бетіне бір тегіс етіп сеуіп шығамыз. Енді осыны тығыз етіп, рулет етіп орап шығамыз. Орап болғаннан кейін жіптің көмегімен кесіп шығамыз. Мінекей орама осылай шығады, жұқа етіп жаю керек, сонда орамы көп болады. Арасын жақын етіп қоймаймыз, көтеріледі. Бетін сүлгімен жауып 15-20 минутқа қалдырып қоямыз. Алдын ала қыздырылған 180 градус пеште қызарғанша пісіріп аламыз. Пісіп шыққаннан кейін бетіне крем жағамыз. Менде крем, творожный сыр мен қантты миксерлеп алдым. Жұқа етіп, ыстық күйінде барлығына жағып шығамыз. Осымен біздің синнабон булочкаларымыз дайын болды. Жасалу жолы қиын емес, оңай және үйде бар заттармен жасалады. Сіздерге менің рецептім бойынша жасап көруге кеңес беремін. Видео рецепт ұнаса арнама тіркеліп, достарыңызбен бөлісіп қоюды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.